Барып қайтамыз ғой деймін. Жоқ, жоқ. А? Саяхаттаймыз, Қапшағай барайық. Жоқ, Суға рахмет. түсіп қайтайық. Жоқ. Күн ыстық. А? Жоқ, жоқ, рахмет. Неге? Жоқ. Неге? Не хочу. Танысамыз ғой деймін онда. Жоқ, ағай. А? Дос боламыз ғой деймін екеуміз. Жоқ, сіз үлкенсіз ғой. Ойбай, кім айтады оны үлкен деп? Қай Кім айтып жүр? жылғысыз? Кім айтып жүр оны үлкен деп? Қай жылғысыз? А? Қай жылғысыз? Қай жылғы дейсің? Қай жылғысыз? Білмедім, айтшы, қай жылғы дейсің? Білмеймін, үлкен А? көрінесіз. Қойшы, үлкен деп, немене үлкен? А? Күшті дос боламыз ғой деймін екеуміз. Жоқ, жоқ, рахмет. Рас айтамын, мен что-то ұнап тұрсың сен маған. Жоқ, рахмет. Бағана былай өтіп бара жатып, мен сені көріп айналып келдім ғой. Жоқ, А? ағай, Рас рахмет. айтамын. А? Неғып былай бұрылып отырсыз? Қалай? Былай. Қалай бұрылып едім? Жүрші, қалай? Мені саяхатқа апарыңыз болсын. Жоқ, айтшы. Мә, атың кім? Айдана. Айдана. Танысайықшы. Еркін болып. А? Жоқ, Айдана. ағай. Айдан. Ағай, жігітім бар. Кім айтты маған махаббат жасқа қарайды деп? Қарамайды. А? Мен жігітім бар ғой. Ой, және ғана жоқ деп отыр. Енді бар деп. Жоқ, мен жігітіммен кездеспеймін деп айттым. Қалай кездеспей? Бүгін кездеспеймін енді, солай болып қалды. А? Солай болып қалды. Вот болды ғой, значит, жігітің жоқ деген сөз. Жоқ, ағай. А? Жоқ, жоқ. Рас қой енді, жігітің жоқ қой. Мә, Айдан. А, Қай жақтікісің вообще? осы Шаңырақ. Туылып өскен жерің. Туылып өскен жерім Есік. А? Есік. Есік? Албанның қызы. Аха. А? Ұқтың ба? Өзің айтып тұр, тұр. Албанның қызы екен. А? Танысайықшы, ал. А? Жоқ, ағай, рахмет. А? Жігітім бар. Рас айтамын. А, Ойбай, тура, ағай, сен жоқ. айырылғым келмей тұр сенен. Рас, күшті дос боламыз екеуміз. Жоқ, А? ағай. Немене? Қолымнан ұстамай шығарсыз. Немене? Енді қай жерінен ұстаймын? Аяқтан ұстаймын ба не? Жоқ, ағай. Енді немене? Қолымнан ұстамағанда айтшы. А? Жоқ, айтшы, неменеге, неменеге не дейсің? Қаш, а? Айтшы, Жоқ. немене қашасың? Тоқташы енді, тоқташы. Жоқ, ағай, ұстайшы. Күшті қыз екенсің, а?